Шымкентке Қазақстан Республикасы Кәсіподақтар Федерациясы төрағасы Сатыбалы Дәулетәлин арнайы келді. Сапар аясында бірқатар ірі кәсіпорындарды аралап, жұмысшылардың жай-күйін саралады. Тақырыпты тілші тарқатады. Федерация төрағасы бірінші болып қаладағы су ресурстар маркетинг жауапкершіліктегі серіктестігіне соқты. Шымкент су арнасының тарихы 78 жыл бұрын басталған болатын. 1951 жыл 28 қарашада Шымкент қаласында водоканал басқармасы ұйымдастырылды. Бұған дейін қала тұрғындары бұлақ, құдық және өзен суын пайдаланды. 1998 жылы су ресурстар маркетинг жауапкершіліктегі серіктестігі құрылған. Бұл мекеме мемлекеттік жекеменшік серіктестік шеңберінде 25 жыл қызмет көрсету нарығында табысты жұмыс жасайды. Кәсіпорын. Компания 1 миллион астам тұрғыны бар Шымкент қаласы және Сайрам ауданының бірқатар елді мекендерін шаруашылық ауыз сумен үздіксіз қамтамасыз етеді және ағын суларды толық тазартумен су бұру бойынша қызмет көрсетеді. Жасыл зона бұл жұмыс зонасы, рабочая зона, өзінің оптимальный режим давлениелері мына жасыл зона. Егер қызыл зонаға өтіп бара жатса, бұл артық қысым деген сөз, жүйеге нагрузка түсіп жатыр деген сөз. Бірден оған шешім қабылдап, жаңағы насосты төмендету немесе басқа шаралар көреді. Сары зона бұл су қысымы төмендеп бара жатқаны, яғни тұтынушыға бұл төменгі давление болуы мүмкін деген белгі береді. Сол себептен екі зонаға да түсірместен осы жасыл зонада біз ұстап отырамыз үнемі режимде. Мыңнан астам жұмысшы бар серіктестікте мәселе де жоқ емес. Бүгінде бір өзекті мәселе ол заңнамада көзделген өңірлерде қалыптасқан орташа айлық жалақы деңгейінің төмендігі. Шымкент қаласы бойынша орташа жалақы 204 мың теңге болса, кәсіпорын қызметкерлерінің орташа жалақысы 152 мың теңге, республика бойынша 309 мың теңгені құрайды. Қазір айлықты жалпы коммуналдық салада көтеру үшін президенттің арнайы тапсырмасымен осы региондардағы экономикалық қызметке сәйкес орташа бағаны қойылсын дейді. Енді ол бізде болмайды. Себебі мына ОКОТ дейді статистикада. Со жерде коммуналдық салаға газ, жылу, электроэнергия осыларды мекемелерінің орташа қызметкері біріктіріліп қойылады. Олардың жоғары, 200 мыңден жоғары. А бізде су саласын мусормен, басқа нелермен біріктіріп қойған. Мекеменің жұмысымен танысқан Сатыбалды Дәулетәлин Шымкентке жасаған сапарының мақсатына тоқталды. Басты мәселе қарапайым еңбек адамдарының жағдайын жасау екендігін тілге тиек етті. Әлеуметтік еңбек қатынастарының реттелу мәселелері, оның ішінде мына жұмыскерлердің күй жағдайы, әсіресе жалақы мәселесі, еңбек қауіпсіздігі мәселесі, жалпы бүгінгі таңда осы мекемелер болсын, кәсіпорын болсын, сол жерде кәсіподақтармен бірлесіп әлеуметтік әріптестік мәселелер қалай дамып жатыр, сол осы тұрғыдан осы салада еңбек ұжымдарымен кездесіп, кәсіподақ мүшелерімен кездесіп, жұмыс берушілермен кездесіп, мүмкіндігінше еңбек жағдайын, лайықты еңбек жағдайын қалыптастыру, сол мәселелерді қарастырамыз, бірлесіп отырып. Бүгінгі күні Шымкент аумақтық кәсіподақтар бірлестігінің құрамында 8 салалық кәсіподақ филиалдары және 7 жергілікті кәсіподақтар бар. Осы кәсіподақ ұйымдарының құрамында 313 бастауыш кәсіподақ ұйымдары кіреді. Жалпы кәсіподақ мүшелерінің саны 57347 адамды құрайды. Кенжехан Дүйсенбі, Әли Мәлік, Ербол Мақашев, жаңалықтар.